Қытай Халық Республикасы Қазақстанмен ауыл шаруашылығы саласындағы әріптестікті одан әрі нығайтуға ниетті. Көршілдің арнайы шақыруымен Бейжіңге барған премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов Қытайдағы әріптестермен және ірі компаниялардың басшыларымен кездесті. Олар ауыл шаруашылығы саласындағы әріптестіктің өзекті мәселелерін талқылап, бірлескен инвестициялық жобалар мен органика және ветеринарияны дамыту бойынша келіссөздер жүргізді. Қос министр құшақтасып жылы жүздесті. Бұл ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметовтың қытайлық әріптесі Хан Шанфумен биыл үшінші жүздесуі. Қазір Қазақстан мен Қытай өзара ауыл шаруашылығы саласындағы байланысын бекемдей түсті. Енді екел агроғылыми саланы ұштастыруға ерекше басымдық бермек. Қазақстандық әріптесінің бұл ұсынысын Қытай министрі құптап отыр. Көршіміздің осы бағыттағы озық технологиясын пайдалану бізге де тиімді. Келер жылы мәселені пысықтау үшін екел ғалымдарының кездесуі жоспарланды. Министр Мырзахметовтың Қытайдың агроғылыми зерттеу академиясын өте жақсы білетіні қатты таңғалдырды. Мен оған біздегі агроғылыми жобаларды таныстырдым. Ол екі жақты ынтымақтастықты ілгерілету керектігін баса айтты. Әсіресе агроғылым саласындағы әріптестікті жандандыру екі елге де тиімді. Қытайда ауыл шаруашылығы кооперациясы жақсы дамыған. Көршіміз бұл саладағы тәжірибесімен де бөлісуге дайын. Қытай министрлігінің мұрындық болуымен жұмыс тобы да келетін болып уағдаласты. Бейжіңдегі жұмыс сапары барысында Асқар Мырзахметов сапаны қадағалау, инспекция және карантин жөніндегі мемлекеттік комитеттің министрі Чи Шупинмен кездесті. Тараптар Қазақстаннан Қытайға сатылатын жылқы етіне қойылатын карантиндік талаптардың хаттамасына қол қойды. Сонымен бірге қазақстандық агроөндірістік кешенге инвестиция тарту мен осы саладағы сауда-саттықтар тұру бойынша бірқатар келіссөздер жүргізді. Біз үшін кездесу жемісті аяқталды. Үш меморандум мен бір келісім шартқа қол қойдық. Алдағы уақытта қазақстандық әріптестерімізбен бірлесіп агро биржасын құрмақпыз. Қытай тарапы инвестициялық және қаржылық қызметтерге жауапты болады. Техникалық қолдау мен қызметкерлер дайындауға Далян биржасы көмек жасайды. Өйткені қазір Далян ауыл шаруашылығы өнімдерін биржада сатуда әлемде алдыңғы орында. Келісім бойынша Астана қаржы орталығының базасында Далян биржа үлгісіндегі сауда алаңын құруымыз мүмкін. Бұл бізге не береді? Бұл біздің фермерлер үшін әлемдік нарыққа бейімделуге мүмкіндік береді. Қытайлық сатып алушылар үшін де тиімді. Олар қай тауарды қайдан алатынын біліп отырады. Бұдан бөлек екі жақты кездесу барысындағы тағы бір табыс қазақ диқандарының астығын алып елдің нарығына шығару. Таяуда Қытайға 20 мың тонна бидай мен 2 мың тонна өсімдік майы жөнелтіледі. Шығыстағы көршіміз Қазақстандағы 2017-2024 жылдарға арналған ірі қара малын өсіру жобасына да 600 миллион доллар инвестиция салуға келісіп отыр. Қытайлық инвесторлар алдағы уақытта оңтүстік Қазақстан облысында құны 100 миллион ақш долларын құрайтын агроиндустриалды кешен салмақ. Дәл осындай сомаға жоғары санаттағы бидайды терең өңдейтін кәсіпорын іске қосуда жоспарда. Нұрбек Бекен, Жаңсүй, қорытынды жаңалықтар, Қытайдан.